Ассаламу алейкум, эфирде білу маңызды бағдарламасы. Бүгін ұлттық валюта күні, ендіше біз бүгінгі хабарымызда тенге туралы оның тарихы жайында сұхбаттасатын боламыз. Студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы ұлттық музейінің қызметкері Досхан Жылқыбай. Хош келдіңіз. Құрметті көрермендер, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Экранда көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласып, өз сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Досхан Мырза, әңгімемізді тенгеміздің тарихынан бастасақ. Осы ақша дейміз, ол қалай пайда болды? Тенгеміз қалай дүниеге келді? Жалпы енді ақша деген бірінші негізінде бүкіл Қазақстан халқын қазір қолдарында ұстап жүрген өздерінің төл тума теңгесінің туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Енді ақша. Жалпы ақша бұл әлемнің дамуының бірден бір үлкен элементі болып табылады. Жалпы бүкіл әлем осы ақшаның төңірегінде дамыды десек болады. Тіпті мынау жазу, біздің қазір қолданып жүрген жазудың өзі осы ақшаға байланысты пайда болған. Мысалы, Қос өзен бойында, Тигр мен Евфрат өзендерінің бойында шумерлерді білесіздер. Сол шумерлердің де алғашында базарларында кәдімгі сауда айырбас арқылы жүрген. Ал кейіннен бұл тиімсіз болды. Өйткені, мысалы, диқан күзде орады өзінің егінін, ал шебер өзінің жасап бітетін затын базарға шығарам дегенше оған бір нәрсе керек болып қалуы мүмкін. Сондықтан өзінің қарымтасын қайтаратын нәрсесін қыш тақтайшаларға жазып жүру нәрсесі пайда болды. Бұл әрине ақша ролін атқарған жоқ, бірақ бұл жер бетіндегі ең алғашқы шумерлердің сына жазуын пайда болуын әсер етті. Жазудың дүниеге келуін. Және де ақшаның тағы бір ең алғашқы әлемге әсер еткені бұл алғашында газет журналдардың ролін атқарды десек болады. Себебі ең алғаш өзінің бейнесін тиында бейнелеген ол Юлий Цезар мен Ескендір Зұлқарнайын болатын. Және де сол тиындар арқылы бүкіл әлем Ескендір Зұлқарнайын мен Юлий Цезар таныды. Бұл былайша келгенде әлемге таратылған тиын арқылы таратылған ең алғаш жаңалық болатын. Ал енді ең алғашқы негізінде тиын бұл Лидия жерінде қазіргі Кіші Азияда пайда болған, бұл біздің заманымыздан бұрынғы 628 жылдар, біздің заманымызға дейінгі. Оның алдында да тиынның ролін атқарған каури деген сияқты нәрселер болды. Әр елде әр түрлі қасиетке ие менталитетіне байланысты әр түрлі нәрселер жүрді ақшаның орнында. Ал біздің Қазақ даласында ең алғашқы тиындар ол оңтүстік Қазақстан облысы менен оңтүстік шығыс қазір Алматы маңында табылып жатыр. Ол ең алғаш рет біздің заманымыздан бұрын қолданылған Қытай тиындары. Одан кейін Қытай тиындарынан кейін Қазақ даласында Кушани мемлекетінің, біздің заманымыздың 128 жылдар Кушани мемлекетінің тиындары қолданыла бастады Қытайлардың тиынымен қатар. Одан кейінгі, ал Қытай тиындарын толықтай ысырып тастаған біздің даладан ол соғды тиындары болатын. Соғды тиындар алғашында Қытай тиындарының дәлме-дәл көшірмесі, ал кейіннен ол тиындарда соғды жазуы пайда болды. Одан кейінгі біздің далаға келген мынау араб шапқыншылығы кезінде арабша жазуы бар тиындар қолданылды. Одан кейін қараханиттердің тиындары. Осы қараханиттердің тиындары кезінде байқасаңыз, тиындар бұрын таза күмістен соғылатын еді Азияда, шығыста. Осы кезде күміс құрамына басқа металдар араласа бастады. Өйткені бұл кезде Азияда күміс кризисі басталған, күміс дағдарысы басталған болатын. Бұл Азиядағы тиынның сапасын әсер етті. Сонда басқа металдар енгізілді дейсіз? Басқа металдар енгізілді бастады. Содан қараханиттер дәуірінен кейін моңғол тиындары қолданылды. Үгедей ханның 1233 жылы шығарған тиынында мынандай жазу кездеседі. Егер осы тиынды Самарқанд маңында белгілі бір саудагер алмайтын болса, ол жазаға тартылады деген. Себебі ол тиынның құрамында күмістен гөрі басқа мыс металдар басым еді. Бірақ бұл дирхемнің орнында жүрген. Жалпы күміс тиындар дирхем дейді, ал алтын тиындар динар дейді. Одан кейінгі мынау Шайбани әулетінің тиындары Қазақ даласында қолданылған. Одан кейін Шайбани әулетінің өздеріңізге белгілі Қазақ хандығы өзінен шықты. Осы Қазақ хандығы тұсында Қазақ хандары тиын соқтырған жоқ. Неге? Қазақ даласында тиын соғылған жоқ. Себебі бұл салғырттықтан емес саудагерлікке деген.
бұл аса дүрбелен кезеңнің, апалаң-топалаң кезеңнің нәтижесі деуге болады. Бірақ бір ғана тыйым бар, Қазақ хандығында соғылған. Бұл 17-ші ғасырда Есім ханның тұсында соғылған тыйын. Есім хан жоңғарға шапыншылыққа кетіп баратып, Ташкенттің билеушісі ретінде Тұрсын ханды қалдырады. Ал Тұрсын хан Есім ханның ордасын шауып, өзін хан сайлап, Ташкентте тұңғыш Қазақ хандығының тұсында Қазақ хандығының атынан тұңғыш тыйын соғылады. Жалғыз тыйын. Тарихта болмаған. Ал Қазақ территориясында ең алғашқы тыйын бұл Таразда соғылды ең алғаш рет. Бұл Соғды мемлекеті кезінде соғылған, жартысы Қырғызстанда, жартысы осы Таразда соғылған. Тараз демекші. Тараздың енді осы қазіргі заманға келетін болсақ, Таразда қазір теңгеге арналған ескерткіш бар. Ол неге сол Тараз қаласында бой көтерді? Енді бұл енді сол нумизматтардың әсерінен болу керек. Нумизмат деген жалпы тиынды, ақша айналымын зерттейтін ғылым нумизматика деп аталады. Нумизматтар олар ғалымдар. Бұл енді сол ғалымдардың әсерінен болса керек, ол ең алғашқы тиынның Қазақ даласында соғылған жері Тараз болғандықтан, бұл Таразда қойылу сондықтан деп ойлаймын. Ал мынау өзіміздің төл теңгеміз жайында айтып отырмыз ғой. Бүгін 24 жыл болды. Осы алғашқы төл ақшамыздың қолданысқа енуіне байланысты 24 жыл. Осы теңге жайында айтып кетсеңіз. Енді осы тарихы бай өте қызық деп жатырмыз ғой. Қазіргі тарих. Қазіргі тарих. Жалпы теңге деген сөз өте ескіден келетқан сөз. Теңге алғаш қолданысқа енгізілген кезде үлкен талқылаулар болды дейді. Ол жаңа сом деп енгіземіз, алтын деп енгіземіз деп, бірақ теңге деген сөз бұл ескіден келе жатқан біздің өзіміз төл сөзімізде. Тіпті мынау қазіргі Ресейдің деньги деген сөзінің өзі теңге деген сөзден шыққан деп келтіреді. Енді осы теңге былайша келгенде теңгерім, бір нәрсе мен бір нәрсенің басы теңескен жері деген мағына береді ғой. Теңге 93 жылы біздің ұлттық валютамыз ретінде заңды түрде енгізілді. 93 жылы 12 қараша күні біздің елбасымыз қол қойып, соны енгізуге жарлық шығарды. Бұл оның алдында бұның енді суретшілері, дизайнерлері біздің Меңдіғали Алин ағамыздан бастап суретшілер бұның теңгенің дизайнын жасады. Және де ең алғаш бұл әлемдік жаңағы тәжірибеден алынған нәрсе деуге болады. Бұл ең алғаш біздің өзіміздің ұлыларымызды теңгемізге сыйдырдық. Бұл гректерден бастау алған нәрсе. Өйткені жаңағы Ескендір Зұлқарнайын менен кімге Юлий Цезарьге дейін бүкіл олардың тиындарында алғашында құдайларының суреті болған тұғын. Жаңағы Юпитер, анау Зевс деген сияқты құдайларының суреті болған. Бізде де ең алғашқы төл тиын ақшаларымыз ең бірінші өзіміздің ұлы тұлғаларымыздың суретімен шықты. Тарих дейсіз ғой бұл тағы. Бұл тарих. Бұл енді сабақ ретінде болды, тәрбие ретінде. Сондай мәнді атқарды деп айта аламыз. Әрине, өте үлкен мән атқарды бұл. Жаңағы оның да өз қиындықтары болды. Мысалы, әсіресе Құрманғазының, Сүйінбайдың жүз теңгеде суреттелген Абылай ханның суреттері сақталмаған ғой. Соның барлығын мынау халықтың аузынан жиналған фольклор бойынша, Абылай хандықтың, Герасимовтың эскиздері бойынша салып шыққан суретшілер. Және де өте сәтті шыққан суреттер деп айтуға болады. Біздің қазіргі таңдағы бүкіл санамызда Абылай ханның суреті сол 100 теңгедегі сурет ретінде қалды. Досхан мырза, дәл қазір біздің осы ұлттық теңгеміз жайында халықтың пікірі бар екен. Назар салайық бейне материалға. Сізге қазіргі біздің теңгелердің дизайны ұнай ма? Әрине ұнайды. Себебі сапасы жағынан, көлемі жағынан басқа шет мемлекеттердің ақшасымен салыстыра отырғанда әрине өте ұнайды. Расын айтқанда енді ұнайды деп қатты айта алмаймын. Енді ұлттық құндылықтар көрсетілген жағы көп бар әрине. Әлемдік деңгейде басқа елдердің валюталарында ерте кездегі тұлғалардың бейнесі бейнеленген, сол біздің қазақ елімізде де ерте кездегі Абылай ханның тағы да басқа ерте тұлғалардың бейнесі бейнелену керек деген ойдамын. Басқа елдермен салыстырған кезде біздің теңгеміздің дизайны ерекше. Сол үшін де маған ұнайды. Жоқ, ұнамайды. Өкінішке орай қазіргі таңда айтатын болсақ. Себебі біз ескі тиындарымыздан өзіміздің тарихымызды көре алатын едік. Мәселен, Абылай хан, Сүйінбай, немесе Абай Құнанбаев секілді ақын жазушыларды, тарихи тұлғаларды көре алатын едік. Сонымен де маған ескі тиындар ұнайды. Қараңыз. Халықтың пікірі әртүрлі, біреулеріне ұнап жатса, енді біреулеріне ұнамайды. Көбі тарихи тұлғалардың бейнеленген
ақшасы сәтті болды деп жатыр. Бұл осы орайда қандай пікір айта аласыз? Қандай пікір? Енді былайша келгенде мен қазір көріп отырмын, бұл жердегі барлығы менің жасымдағы, менен сәл үлкендеу кісілер сөйлеп отыр. Бұлардың енді менің ойымша сағынышы болар өзінің балалық шағына деген. Өйткені ең алғашқы алған ақшасы, ең алғашқы ұстап дүкенге өзінің ұстап барған ақшасы, ол өзінің естелігі ғой. Мүмкін содан шығар. Бірақ енді мен де өзім жалпы өзіміздің тиындарда, ақшаларда ұлы тұлғаларымыздың болғанын қалаймын. Бірақ қазіргі бүгінгі біздің валютамыздың, бүгінгі ақшамыздың ең үлкен жаңағы жетістігі десек болады, бұл жалған ақша жасауға мүмкіндік береді. Қорғанысы күшті. Қорғанысы күшті. Әлемде мойындалған жаңағындай қорғанысы өте күшті, дизайны жағынан да мықты жасалған ақшалардың бірі деп танылды. Солай ма? Иә, өте орынды. 2011, 2012, 2013 жылдары 3 жыл қатарынан біздің осы теңгеміз әлемдегі ең қорғанысы мықты тиын деп ақша деп санал жүлде алды. Және де ең қызығы қазіргі таңда доллар осы біздің теңгеміздің несіне қарап, қорғанысына қарап, өздерінің қорғанысын арттырды десек. Солай жасалған. Және де мынау жалған ақша жасауға қатысты бір қызықты дерек бар. 1980 жылы Москвада олимпиада болған кезде мынау жалған ақша жасап шетелдіктер біздің Ресей империясы көлемінде саудамен айналысқан. Және де соның кейіннен олимпиада біткеннен кейін жалған ақша екенін тапты. Қалай дейсіздер ғой, бұл қазақтың жазуына байланысты. Неге? Өйткені біздің қазақтың жазуы қиындау болған болу керек. Шетелдік жалған ақша жасаушылар біздің 20 деген сөзді 20 деп қана ана тастап кетіп жазған. Міне сондықтан осылай анықталған дейсіз бе? Осылай анықталған. Көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз эфирдесіз. Режиссерлар үзіліп кетіп деп жатыр. Хабарымызды жалғастырайық. Енді айтып отырмыз ғой, тарих дейміз. Осы елбасының бір естелігінде теңгеміздің елге әкелу жайында біраз мағлұмат бар. Ол кезде елбасы тіпті Ил-76 ұшақтарына біреу емес төртеуін алдыртқан екен, Англияға жіберген екен. Төрт ұшақпен әкелген барлығы құпия түрде жасалған. Енді ойланыңызшы, 60 тоннаға дейін салмақты тасымалдай алатын ұшақпенен осылай он сегіз рет әкелген екен. Осы туралы айтып кетсеңіз. Жалпы бұл ешбір әлемнің тарихында ұлттық валютаны мұнша жылдам қысқа уақытта енгізу бұрын соңды тіркелмеген. Болмаған. Жаңағы айтып отырсыз, Ил-76 ұшағыменен 18 рет мынау Харрисон Санс деген Англияның фабрикасында жасалынған. Бұл фирманың 400 жылдық тарихы бар. Пошта маркаларын жасау мен ақша жасауды 400 жылдық тарихы бар. Сол неден Харрисонның ұлдары деген Англиядан 18 рет қатынас жасап фабрикадан алып келген. Және де 12-ші қараша күні біздің елбасымыздың өзінің халыққа теледидардан несі бар, өздеріңіз көрсеңіздер болады интернеттен. Сонда 15-ші қарашаға дейін бүкіл ақша жеткізіліп болып, және де ол ақша ретінде емес, жай ғана тауар ретінде жеткізіліп болып, орданың мүлкі ретінде. Мүлкі ретінде жеткізіліп болып, бүкіл Қазақстанның территориясында банктерге таратылған. Және де 15-ші қараша күнгі сағат таңғы 8-ден 20-ші қараша күнгі кешкі сағат 8-ге дейін ескі ақшаларды жаңа ақшаға айырбастау күні жарияланған. Ең алғаш қызығы сол кездегі адамдардың қолдарындағы рубль деген сом. Сол рубль бір теңгені 500 рубльға сатып алып отқан. Одан кейін тағы бір қызық дерек, бір доллар 4.75 теңге. 4 теңге 75 тиын. Керемет. Былай қарап тұрсақ, 10 долларға 20 долларымыз, 20 теңгеміз 100 доллар. 100 доллар болады. Шіркінай сол кездері қаншама үй, бірақ алды да сол кездері. Ол кездері айырбастау жүрген кездері талай нәрселер ауыстырып, сондай рубль құнсызданып, теңгеміздің дәуірі жүріп тұрған кезінде. Енді былайша келгенде мен айтатын, бұл жалпы негізінде теңге, ұлттық валюта, бұл жай ғана қатынас құралы, адамдармен сауда жасау құралы емес. Бұл тәуелсіз елдің, мынау жаңа елтаңбасы, туы, одан кейін
несі деп рәмізді әнұран деп нышандарын айтып жүрміз ғой рәміздер деп бұл төртінші нышан деп айтуға әбден толық болады және де осы біздің бүкіл ескі тиындарымыздан бастап жаңа мен айтқан ескі тиындардан бастап бүгінгі соңғы шығып атқан мерейтойлық банкноттар, мерейтойлық тиындардың барлығы біздің ұлттық музейде сақтаулы тұр. Оны арнайы барып көрсеңіздер болады. Рахмет. Осыменен сұхбатымызды тәмамдаймыз. Өйткені эфир уақыты шектеліп қалды. Досхан Мырза студиямызға келіп, осындай пікір бөлісіп, қызықты мәлімет жеткізгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермендер, төл теңгеміздің нышаны, теңгеміздің құны әрқашан жоғары болсын.